Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Әлсейітов Амангелді Құмарұлы. Бәріміз білетініміздей, соңғы уақытта ұлттық бірыңғай тестілеуде математика мен математикалық сауаттылықта, комбинаторика мен ықтималдықтар теориясынан есептер көп кездесіп жүр. Сондықтан бүгінгі сабақты комбинаторикаға арнауға шешім қабылдадым. Бүгінгі сабақта тақырыбымыз комбинаторикаға кіріспе деп аталады. Жалпы комбинаторика деген сөз комбинациялау, яғни топтау дегеннен шыққан нәрсе. Әр түрлі элементтерді алып топтау. Сол топтаудың қандай тәсілдері бар, қандай формулаларды қолданамыз деген мәселе қарастырылады. Түсінікті болуы үшін біз мынандай есеп қарастырайық. Бірінші есебіміз. Дүйсенбі күні 7-ші сыныпта 5 сабақ болады. Әрине 4 үзіліс болатын түсінікті сабақ арасында. 4 үзілістің әрқайсысында бір оқушыдан және әр оқушы бір рет қана кезекшілік атқаратында етіп, 4 оқушыны кезекшілікке неше тәсілмен тағайындауға болады. Яғни, бір оқушы, мысалға, бірінші сабақтан кейінгі үзілісте кезекшілікке тұрса, ол бұл күні қайтадан кезекшілікке тұрмайды деген сөз. Біз 4 оқушыны белгілейік. А, Б, С және Д болсын. 1, 2, 3, 4 дегендер сабақтардан кейінгі үзіліс болсын. 1, бірінші сабақтан кейінгі, 2, екінші сабақтан кейінгі, 3, үшінші сабақтан кейінгі, 4, төртінші сабақтан кейінгі үзіліс. Енді есептің сұрағына жауап беруге тырысайық. Қандай жолмен біз осы 4 оқушыны кезекшілікке тағайындай аламыз? Егер бірінші орынға А-ны қойсақ, А. Екінші орынға Б-ны қойсақ, үшінші орынға С, төртінші орынға Д-ны қоямыз. Яғни бірінші сабақтан кейін А оқушы, екінші сабақтан кейін Б деген оқушы, үшінші сабақтан кейін С деген оқушы, төртінші сабақтан кейін Д деген оқушы кезекшілік атқарды делік. Тағы қандай нұсқалары бар? Біз алғашқы екеуінің орындарын ауыстырмайық. Бірінші кезекшілікте А болсын, екінші үзілісте кезекшілікте Б болған болсын, енді үшінші, төртінші орындағы оқушылардың орындарын ауыстыра аламыз. С менен Д. С менен Д. Енді А бірінші, Б екінші орында тұратын жағдайлар саны бітті. Енді былай қылайық. Тағы қандай жағдайлар мүмкін? Бірінші орында А тұра берсін. Екінші орында енді С болатын болсын. Онда үшінші, төртінші орындарда жаңағы алғашқы екі нұсқадағы сияқты Б менен Д тұра алады. Ал мен Б менен Д дейік. Содан кейін бірінші А, екінші С болған жағдайда Д менен бұның орындарын ауыстырайық. Д және Б болады. Д және Б болады. Міне, А бірінші орында тұрғанда, екінші Б болғанда жағдайлар қарастырдық. Енді А бірінші болып, С екінші болған жағдайлардың барлығын қарастырып шықтық. Енді А бірінші болған жағдайда Д деген оқушы екінші орында тұра алады. Яғни екінші үзілістегі кезекшілікке шыға алады. Дына қояйық. Олай болса, алдыңғы екі жағдай сияқты Б менен С үшінші, төртінші орындарда кезекпен тұра алады. Үшінші орында Б болса, төртінші орында С, және керісінше үшінші орында С болса, төртінші орында Д тұра, Б тұра алады. Б. Б тұра алады. Сонымен А оқушы бірінші орында тұратын жағдайдың барлығын қарастырып болдық. Тап осылай, егер біз бірінші орынға енді
заңдылықты байқаған сияқтымыз. Бірінші орынға Б деген оқушыны қоятын болсақ, тағы да 6 жағдай шығады. Б. Мен барлығын жазып шығайын. Б. Екінші орында А болған жағдайда, үшінші, төртінші орындарда С менен Д бола алады кезекпенен. С менен Д, немесе Д менен С. Екінші орында С болған жағдайда, үшінші, төртінші орындарда А менен Д бола алады. А менен Д. Кесінші Д менен А. Жаңағы жоғардағы айтқан заңдылықтарға сәйкес. Енді осы Б бірінші орында болған уақытта, А менен С екінші орында болатын жағдайларды қарастырып болдық. Енді екінші орында да тұратын болса, сәйкесінше үшінші орында А менен С-ның біреуі, мысалы А-ны қойсақ, онда төртінші орында С болады. Үшінші орынға С-ны қойсақ, төртінші орында А болады. Сонымен бірінші орында А және Б тұратын барлық жағдайларды қарастырып шықты. Енді тап осылай толтыра беруге болады. Бірінші орында С болатын 6 жағдай бар. Заңдылықты барлығымызда байқаған шығармыз. 6 жағдай бар. Екінші орынға А-ны қойған уақытта 3 пен 4-те Б менен Д болады. Б менен Д. Керісінше Д менен Б былай болады. Екінші орында Б деген оқушы болған уақытта, үшінші, төртінші орындарда кезекпен А менен Д болады. А және Д, немесе үшінші Д, төртінші Б. Тап осылай, екінші орында, яғни екінші үзілісті кезекшілікте Д деген оқушы тұратын болса, онда үшінші, төртінші орында А менен Б өз кезектерінде тұрады. А менен Б, немесе керісінше Б менен А. Енді соңғы жағдай қалды. Бірінші орынға Д тұратын болса, яғни бірінші сабақтан кейінгі кезекшілікке Д деген оқушы тұратын болса, онда екінші орында А болған жағдайда, үшінші, төртінші орындарда кезекшілікте Б менен С болады. Біз алфавиттегі орны бойынша ретімен жазайық. Б мен С және керісінше С менен Б. Екінші орында Б болған уақытта, онда үшінші, төртінші орында әрине А менен С болады. Бірінші А-ны қойсақ, онда С кейін болады. Алдымен С болатын болса, онда кезекші соңғы кезекшілікте А тұрады. Сонымен енді соңғы жағдай қалды. Екінші кезекшілікте екінші орында С болатын болса, үшінші, төртінші орындарда А менен Б өз кезектерінде тұрады. А менен Б, немесе Б менен А. Б менен А. Байқап отырғанымыздай, бұл жерде 24 тәсіл бар екен. Яғни бұл есебіміздің жауабы 4 үзіліске 4 оқушыны 24 тәсілмен қоюға болады екен. Сонымен 24 тәсіл 24 тәсілмен қоюға болады екен. Енді екінші есепке көшейік. Екінші есебіміз. Дүйсенбі күні 7-ші сыныпта 5 сабақ болады. Үзіліс кезінде кезекшілікке түсетін 4 оқушының арасынан кезекшіліктің басшысы мен оның орынбасарын неше тәсілмен тағайындауға болады? Бір оқушы бір мезгілде 2 қызметті қатар атқара алмайды. Яғни ол басшы болуы мүмкін, немесе орынбасар болуы мүмкін, немесе жай ғана қатардағы кезекші болуы мүмкін. Яғни бір мезгілде ол басшы да орынбасар да бола алмайды деген сөз. Міне, мынадай кесте құрайық. Бір айтатын мәселе, жаңағы алдыңғы бірінші есептен айырмашылығы, мана 4 оқушы түгел қатысқан болса, бұнда әр жолы тек қана 2 оқушы қатысады. Біреуі басшы болады, біреуі орынбасар болады. Бүгін барлық мүмкін болатын жағдайларды қарап шығайық. Қалай болуы мүмкін? Егер А басшы болатын болса, онда қалған үшеуінің біреуін оған орынбасар етіп тағайындауға болады. Яғни Б орынбасары. Екінші жағдай, А басшы болған уақытта орынбасары С деген оқушы.
үшінші жағдай А басшы болған уақытта Д деген оқушы орынбасар. Сонымен А деген оқушы басшы болатын жағдайдың барлығын қарастырып болдық. Тап осылай заңдылықты бәріңізде байқаған боласыздар. Б деген оқушы басшы болған жағдайда қалған үш оқушының кез келгені оған орынбасар бола алады. Яғни Б басшы болған уақытта А орынбасар, С орынбасар немесе Д орынбасар. Тап осылай С деген оқушы басшы бола алады. Егер С басшы болатын болса, онда орынбасары қызметіне А, Б, Д-ның үш оқушының біреуін тағайындай аламыз. Енді соңғы Д деген оқушымыз осы кезекшіліктің басшысы болатын болса, онда оның орынбасары ретінде қалған үш оқушының А, Б, С-ның біреуін қоя аламыз. Немесе тағайындай аламыз. Біз мүмкін болатын барлық жағдайды санамалап шықтық. Кестеден көріп отырғанымыздай, барлығы 12 тәсіл бар екен. Барлығы 12 тәсіл бар екен. Бұл екінші есептің жауабы. Айырмашылығын байқап отырмыз. Манағы жерде 4 оқушы түгел қатысатын болса, бұнда әр жолы тек қана 2 оқушы қатысады. Келесі, енді үшінші есебіміз. Былай дейді, дүйсенбі күні 7-ші сыныпта 5 сабақ болады. Кезекшілікке түсетін 4 оқушының арасынан бір мезгілде кезекшілік атқаратын 2 оқушыны неше тәсілмен тағайындауға болады. Бұнда да енді бірінші есептің айырмашылығы, бірінші есепте әрбір үзілісте 1 оқушы ғана болатын болса кезекшілікте, бұнда бір мезгілде 2 оқушы түседі. Енді осы есептің жауабын жазып көрейік, шығарып көрейік. Екі оқушы, біз бірінші жағдайда, біз мына жерде А менен Б-ны ала аламыз. А және Б. А және Б. А және Б. Және байқайтынымыз, Б және А деген ол осы жағдаймен бірдей. Біз үшін бәрібір. Бірінші А-ны алып, екінші Б-ны алдық па? Әлде керісінше бірінші бұны алып, екінші аны алдық ба? Алдыңғы екінші есептен айырмашылығы ол жерде әрқайсының өзінің нақты қызметі бар. Басшы орынбасар. Бұл жерде екеуінің қызметі бірдей. Сондықтан алдыңғы жағдайда А, Б және Б, А деген екеуі екі түрлі жағдай болатын болса, бұнда А, Б мен Б, А екеуі бір нәрсе. Сонымен енді екінші жағдай А менен С-ны тағайындай аламыз. Немесе А менен Д-ны тағайындай аламыз. А-ның қатысатын жағдайларының мүмкін болатын жағдайлар саны бітті. Үш жағдай болды. Енді қарайық. Б деген бірінші жағдайда мен А мен кезекшілікте болып кетті. Олай болса енді бұл жерде А бола алмайды. Себебі осы есепте біз А, Б, Б, А реті рөл атқармайтындығын айттық. Б менен С түсуі мүмкін. Б менен Д түсуі мүмкін. Жұп. Б-ның да кезекшілікке қатысатын жағдайлардың саны бітті. Енді соңғы жағдай С менен Д қалды. Басқа мүмкін жағдайлар жоқ. Жаңа айтқанымыздай С-ды, Д-С деген жұп екеуі бір нәрсе. Яғни біздің тағайындау ретіміз ешқандай рөл атқармайды. Сонымен бұл жағдайда барлығы 6 жағдай шықты. Мүмкін болатын 6 жағдайды алдық. Әрі қарай, осы жоғарыда келтірілген үш есептің қандай ұқсастықтары бар, және қандай айырмашылықтары бар деген сұрақтарға жауап беріп көрейік. Бірінші мәселе, есептің нөмірі түсінікті, үш есеп бар. Бірінші мәселе, элементтер бірдей ме? Иә. Төртеуінде де элементтер бірдей ме? Иә. А, Б, С-ден алдық. Екінші мәселе, элементтері түгел қатысады ма? Бірінші жағдайда 4 оқушы, яғни 4 элемент түгел қатысып тұр. Ал екінші, үшінші есептерде жоқ жауабымыз. Себебі әр жолы тек қана 2 оқушы, яғни 2 элемент қатысады. Үшінші мәселе, элементтердің орналасу реті маңызды ма? Бірінші жағдайда маңызды.
маңызды. Екінші жағдайда да маңызды. Мысалға А, Б, Б, А. Бірінші жағдайда А басшы, Б орынбасар. Екінші жағдайда Б басшы, А орынбасар. Яғни маңызды орыны. Ал үшінші жағдайда орыны маңызды емес. А, Б жұбы мен Б, А жұбы екеуі бір нәрсе. Сонымен үш есеп үш түрлі болып тұр. Ұқсастығы үшеуінде элементтері бірдей. А, Б, С, Д төрт элементінен тұрады. Айырмашылығы бірінші есепте төрт элемент түгел қатысады. Екінші, үшінші есептерде тек қана екі элемент қатысып тұр. Енді элементтерінің орналасу реті маңызды ма? Екі жағдайда алғашқы екеуінде маңызды болып тұр, үшінші жағдайда маңызды емес болып тұр. Сонымен осы үш шартқа байланысты бізде үш түрлі есеп шығып тұр. Бұларды шешу үшін үш түрлі нәрсе, үш түрлі амал қолданылады. Бірінші есепте алмастыру, екінші есепте орналастыру, үшінші есепте теру. Жаңағы жоғарыда алынған 24 тәсіл, 12 тәсіл, 6 тәсіл дегендерді келесі сабақтарда алмастыру, орналастыру, терулерді толық оқып, қасиеттерін зерттегеннен кейін қалай қолданылу керектігін айтатын боламыз. Сонымен комбинаториканың есептері негізінен үш түрге бөлінеді екен. Ол есептегі жаңағы элементтердің барлық қатысады ма, қатыспайды ма соған байланысты, және элементтердің орналасу реті маңызды ма, жоқ па, яғни элементтердің тұрған орындары рөл атқарады ма, жоқ па, соған байланысты. Осы шарттарға байланысты комбинаторикалық есептерді қолданылатын амалдарға байланысты негізі үш амал, үш тәсіл қолданылады екен. Алмастыру, орналастыру, теру. Үш түрлі есеп болады екен. Солардың қайсысын қай уақытта қалай қолданады? Біз мына жерде қай уақытта не қолданатынын жазып қойдық. Нақты қалай қолданатындығы жөнінде келесі сабақтарда айтатын боламыз. Егер сабақ ұнаған болса, лайк қойыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.